шығару жолын көрсететін болсақ, блокнотты қолданамыз. Так, көп түсті таңдайық. Так, 7-ден 3 дейді. Көбейтілген К, 5 көбейтілген 2 бүтін 3-тен 1 дейді. Так, мына жерде мен берілген жазбайтын. Бірден шығарып кетейін, сондықтан түсіндіріп кетейін. Бірінші есеп шығарып жатырмыз. 7-ден 3 бөлу К деп тұр. К-ны табамыз, сондықтан К бөлініп тұрғандықтан мына жаққа барғаннан кейін ол көбейтіліп кетеді. Және мына бөлшектің бәрін өзіне жазсақ болады. Яғни К тең 7-ден 3-тің өзін жазып аламыз. Және көбейту дейміз. Мына жерде ыңғайлы болу үшін соңында тұрған аралас бөлшек санды бірінші жазып аламын. Орнын ауыстырып жазғаннан ештеңе өзгермейді, білесіздер. Және 5-ті 5-ке бөлем соңында жаздым. Бұл бүтін сан өйткені. Енді қараңыздар, 7-ден 3-тің өзін жазып қоямын алдымен. Келесі ретте 2 бүтін 3-тен 1-імізді бұрыс бөлшекке айналдырып аламыз. Ортасында көбейту бар. Арасында көбейтуді жазып алдым. Так, астында 3 болады, өзін жазып қоямын. Және қараңыздар, 3-ті 2 көбейтем 6, 6-ға 1-ді қосам, 7 болады. Так, және бөлу 5 дегеніміз, 5-тің астында 1 бар едің, білесіздер ғой. Сондықтан көбейтуге алмастырам бөлуді. Және бөлшектің алдымен бөлімін орнауысып алмастыратын, сондықтан 5-тен 1 деп қоямыз. Тең болады. Мына жерде көріп тұрғандарыңыздай, 7 мен 7 кетеді, 3 пен 3 кетеді. Сонда бізде осы 5-тен 1 ғана қалады. Бұл бізде 133-ші есептің бірінші нұсқасы. Енді екінші нұсқасына тоқталайық. Екінші нұсқасында К көбейтілген 9-дан 5 дейді. Мен басқа түсті алып жазайын. Тең 1/8 бөлінген 6-ында ондық бөлшек берілген. Және бүтін сан берілген. Тағы да солай жасаймыз. К тең деп жазамын. 9-дан 5 бөлініп тұр, сондықтан көбейтіліп келеді. Екінші жаққа тең, екінші жағында. 9-дан 5-тің өзін жазамын. Көбейту. 1/8-ді жазып аламын. Бұл бөлінген 10-дық бөлшек және бөлінген 6-дың өзін жазамыз. Тең болады. 9-дан 5-тің өзін жазамыз. Және 1/8 деген 10-дық бөлшегімізді бұрыс бөлшекке алмастырып жазсақ, бұл бізде 5-тен 9 болады. Және көбейту, яғни бөлуді көбейтуге алмастырамыз. Тура жаңаға алғашқы дағдай, мына жерде астында 1 бар еді. Сондықтан бөлшектің алдымен бөлімін алмастырғанда бізде 6-дан 1 болып кетеді. Тең болады. Мына жерде де барлық қысқарып 9 мен 9, 5 пен 5, тағы да 6-дан 1 қалады. Міне, бұл бізде 133 есебіміздің екінші нұсқасы. Олай болса, 3-4 нұсқаға өтейік. Егер үлгермей жатсаңыздар, видеоны пауза қойып жазып алыңыздар. Мен экранды тазалаймын. Так, келесі 3-ісіне тоқталайық. 3-ші есепті шығарамыз. Бұл жерде 5/5 бізде 10-дық бөлшек. Бөлінген 8, тең К-мыз енді біздің 10 жағында тұр. Бұдан ешқандай өзгешелік болмайды, білесіздер. 11-ден 2-міз бөлініп тұр, сондықтан тағы да екінші жаққа көбейту деп шығарамыз. К тең. Олай болса, 5/5-тің өзін жазып аламыз. Бұл бізде 10-дық бөлшек. Көбейтілген. Мынау 11-ден 2-ні екінші жаққа әкелемін. Және бөлінген 8-тің өзін жазып аламыз. Бөлу 8-тен болады. 5/5 дегенімізді 2-ден 11 деп жазсақ болады. Бізде бұл бөлшек сан. 10-дық бөлшекті айырмастырып түсінде. Және 11-ден 2-нің өзін жазамыз.
2-ден 11 көбейтілген 11-ден 2. Және көбейтілген 8-іміз бізде астында 1 бар деп есептейміз, білесіздер. Сондықтан алынмен бөлімін алмастырып 8-ден 1 болып жазылады. Тем болады. Тағы да басқа есептердерге бәрі сәтімен өзгісі қарып тұрып, бәрінен де 1 қалады және 8-ден 1 болады. Бұл жерде қаны мәні 8-ден 1-ге тең екен, бұл бізде 3-ші нұсқасы. Келесі 4-ші нұсқасына өтейік. 4-ші нұсқасына тоқталатын болсақ, 20 бөлінген 3,25 дейді, тең 13-тен 4 бөлінген қа. Тағы да қамызды өзін жазып аламыз. 13-тен 4 бөлініп тұрғандықтан, 2-ші қа барғанды көбейтіліп жазады. Сондықтан бұлай бастайық. Так, 3,25-тің өзін жазамыз. Бөлінген 13,4-ті, 2-ші жаққа келеміз, ол бізде көбейтілген 13,4 болады. Ол 13-тен 4. Және бөлінген 20 болады. Тең болады. Бұл жерде 3,25-ті бұрыс бөлшек алмастырсақ, 13 бөлінген 4 болады. Көбейтілген 13-тен 4-тің өзін жазамыз. Және көбейтілген 20-дан 1 болады, өйткені 20-ның астында 1 бар. Бөлуді көбейтіп алмастырып, бөлшектің алынмен бөлімін алмастырамыз. Сонда бізде мыналардың бәрі қысқарып кетеді. Және 20-дан 1 болады. Яғни есебімізде теңдеуді шеш деген қаның мәні 4-ші нұсқада 20-дан 1-ге тең болып тұр. Міне 133-ші есептің шығарылу жолы осындай. Видеоны міндетті түрде лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.